Абай операсы Ашхабатта. Ұлы ақының 175 жылдық мерейтойына орай Түрікменстанның бас қаласында Абай әндері әуеледі. Іс-шараның өтуіне жергілікті мемлекеттік симфониялық оркестр мен Мәдениет министрлігі ұйытқы болған. Кеш барысында түрікмен жұрты Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Шоқтығы биік Абай операсынан шығармалар тыңдап рухани азық алды. Сегодня для нас большой праздник. Бүгін біз үшін айтулы мереке. Абай операсынан ария орындау үлкен мәртебе. Мақтымқұлы атындағы ұлттық музыкалық драма театрының сахнасында Түркменстан мәдени қайраткерлерінің атынан бауырлас Қазақстан халқын ұлы ғұлама Абай Құнанбайұлының мерейтойымен құттықтап, сый-сияпатымызды тарту еттік. Атақты түрікмен теноры Нұры Нұрыев оркестрдің сүйемелдеуімен Абай операсынан Айдар ариясын орындаса, опера әншісі сопрано Лейли Огдирова Қарлығаш әнін сызылта шырқады. Өз кезегінде Қазақстанның Түркменстандағы елшісі Еркебұлан Сапиев мәдени шараны ұйымдастырушыларға адамзатқа ортақ Абай мұрасын жаңғыртуға үлес қосқаны үшін алғысын білдірді. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театры жуырда жаңа ғимаратқа көшеді. Есілдің сол жағалауында аспанмен астасып, заманауи архитектуралық үлгіде жаңа нысан бой көтеріп келеді. Бұл Еуразия кеңістігінде баламасы жоқ театр болмақ. Қазір нысанның құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Ал әртістер айтулы күнге қызу дайындалып жатыр. Театр шымылдығы Абай әндері топтастырылған композициялық үзіндімен ашылады. Оған 100-ге жуық әртіс қатысады. Біз бұл композицияда Абайдың 5 кезеңін көрсетейін деп тұрмыз. Яғни соны оқуға білім ғуып, медресеге кеткен Абайды Құнанбай, Зере, Ұлжан ел болып күтеді ғой. Осы сәті Абайдың елге оралған сәті толысып жетілген бір жаңағы бала Абай. Одан кейін әрине Тоғжанмен сырласатын ғашық Абай. Яғни досы Ерболмен сол айлы түнде желісінде жарығайдың астында бір махаббаттың, әлгі Абайдың өзі айтпақшы, ғашықтың тілі тілсіз деп, сол тілсіз тілді ұғындыратын бір жақсы сахнасы бар. Әрине Абай сонымен бірге ұлы даланың кемеңгері, сондықтан сол даладағы билер алқасына қатысқан сәті. Қазан айында театрдың 30-шы мерейтойлық маусымы екі актілі Абай қойылымымен ашылады. Тарихи қойылымды таңдауда үлкен мән жатыр дейді ұжым жетекшісі. Болашақта тарихи драма ол кәдімгі 2 сағат жарымға созылатын екі актілі түгел Абай трагедиясын, Абайдың бүкіл өмір жолын, Абайдың бүкіл саналы ғұмырын, оның санаткерлік, оның кемел адам бүкіл философиясын ашатындай дүние қою, ол осы жазда біз демалыстан келгеннен кейін әртістермен кірісетін бірден бір үлкен жұмысымыздың бірі болмақ. Айта кетейік, жаңа ғимарат жаңа актерлермен толығады. Осы орайда 42 айында республикалық деңгейде ашық кастинг өтеді. Ол бір аптаға созылуы мүмкін. Осылайша театр өнерінің майталмандары кіл мықтыларды іріктеп алады. Оған қолында дипломы бар, жоғары оқу орнын бітірген кәсіби актерлер қатыса алады. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі әнші Естай Мұқашев онлайн режимінде концерт берді. Елордалық филармония артисі өз репертуарындағы сүйікті туындыларын тарту етті. Нұрсұлтан мемлекеттік академиялық филармониясының өнерпаздары, әнші, биші, күйшілері түгелдей өздеріңіз көріп жатсыздар, өздерінің өнерлерін жаңағы онлайн бағытта өздерінің өнерін паш етіп жатыр, көрсетіп жатыр. Оны күнделікті бәріміз көріп отырмыз. Сол себепті мен де бүгін шағын концерт сіздердің құрметтеріңізге жалпы үйде отырып қалған соң осындай көштен қалмайық деп өнерімізді көрсеткелі жатырмыз. Концерт бағдарламасына халық және эстрадалық әндер енген. Атап айтсақ, Ермұрат Үсеновтің Ару арманай, Шәмші Қалдаяқовтың Бақыт құшағында және Қанат Ідірісовтің Достарым шығармалары бар. Концерттің әсіресе көркін келтірген халықаралық байқаулардың лауреаты Айнұр Қонысбаеваның өнер көрсетуі болды. Елордалық филармония ұжымы өнерсүйер қауымға апта сайын түрлі бағдарламалар ұсынады. Артистердің нөмірлерін онлайн режимінде Instagram және Facebook желілеріндегі ресми парақшалардан көруге болады.